Әлемнің барлық әуе компаниялары коронавирустың кесірінен жолаушылардың басым көпшілігінен айырылып отыр. Бұл олардың табысына тікелей әсер етеді. Сарапшылар әсіресе бизнес-кластағы саяхатшылардың саны азайғаны байқалады дейді. Әлемдегі көптеген компаниялар іскерлік кездесулерін ұйымдастырмайтын болыпты. Іскер саяхатшылар жолаушылардың 45% құрайды. Алайда олардан түскен пайда табыстың 55% құрайды. Бизнес-класспен ұшатын рейстерден эконом-класстағы рейске қарай қарағанда табыс өте көп. Осы уақытта америкалық әуе компаниялары аяқтарында нық тұрса, өзге елдің компаниялары шығынға батуда. Шығынға батқан тасымалдаушылардың арасында Еуропаның компаниялары да бар. Сарапшылар кейбір компаниялар тіпті тақырға отыру мүмкін деген болжамдарымен де бөлісіп жатыр. Болжам бойынша жақын уақытта алдын ала әуе рейстерін брондау 20%-ға азаюы мүмкін. Коронавирустың кесірінен мейрамханалық бизнес те зардап шегіп отыр. Жалпы сарапшылар көптеген сала шығынға бататындығын барлық сала тағам өндірісіне қатысты, дүкендер мен тағамды тасымалдау саласы. Сондай-ақ косметикалық компанияларды зардап шекпек. Көптеген индустрияға вирустың залалы тиеді. Біздер мұқият болып, үрейленбеуіміз керек. Ақпан айында Қытайдан келетін көлік, смартфондар мен өзге өнімді сатып алу 2%-ға азайған. Мұндай мәліметтерді Біріккен Ұлттар Ұйымы келтіріп отыр. Ғаламдық экономикаға келтіретін залал көп. Әлем бойынша экспорт 50 миллиард долларға қысқарды. Экспорттардың қысқаруынан Еуропа одағы елдері қатты зардап шеккен. Аталмыш аймақта шетелге тауар тасымалдау 15,6 миллиард долларды құраған. АққШ-қа қытайлық компоненттердің азаюы 5,8 миллиард доллар, Жапониядан келетін тауар 5,2 миллиард, Оңтүстік Кореядан келетін тауар 3,8 миллиард, Тайвандық өнім 2,7 миллиард, ал Вьетнамдық өнім 2,3 миллиард долларға қысқарған. Еурокомиссия Еуроодақтың 2050 жылға арналған бейтарап климат жасайтын заң жобасын таныстырды. Одаққа мүше елдерге осы заңнаманы орындау деген талапты қойылатын болады. Жаңа ғана Еурокомиссия біздің ұсынысымызды қолдаған, жақсы жаңалығымызбен бөліскім келеді. Осылайша бұл заңнама Еуропадағы бірінші климаттық заң жобасы болмақ. Ол 2050 жылға қарай бейтарап климатты орнатуды жоспарлаған мақсатымызды орындауға мүмкіндік береді. Құжатта Еуропалық парламент пен ұлттық үкімет бекітуі тиіс. Сондай-ақ блок өндіріс ошақтары көмір қышқыл газын өндірген үшін 100% өтемақы төлеу үшін жұмысында жалғастырмақ. Аталмыш компаниялар ағаш егіп экологиялық технологияларды пайдалануы шарт. Сондай-ақ құжатта өндірісте мұнай, көгілдір отын, көмірді пайдалануға шектеу қойылып, қайта жандандырылатын энергияны пайдалануға көшуді де жолға қоймақ. Климат заң жобасының мәтіні шағын әрі қарапайым, алайда бұл заңнама біз үшін өте маңызды. Аталмыш заңнама Еуропалық одақта келешекте барлық ереже мен заңнаманы орындауға міндеттейді. Бұл орындалуы керек құжат. Бірақ заңнама одақтың құрамындағы елдерге салынған талап түрліше болуы мүмкін. Мәселен, кейбір елдерге бейтарап климатты орнату үшін уақыт көп берілсе, басқа елдерге аталмыш режимге көшу 2050 жылға дейін болуы мүмкін. Айта кеткен жөн, әлемнің барлық елі дерлік аталмыш заңнаманы қолдамайды. Мәселен, ақштың президенті Дональд Трамп климат адамның салдарынан өзгеріп жатыр деген пікірді қолдамайды. Мәселен, ақш президенті Дональд Трамп климат адамның салдарынан өзгеріп жатыр деген оймен келіспейді. Оның пікірінше, экологияны қорғау қажет. Бірақ елді өндіріс қуатынан айырып, ұлттық қауіпсіздігіне ол нұқсан келтірмеуі тиіс. Бразилияның Санта-Паулу штатында су тасқыны мен лай көшкінінің кесірінен қайтыс болған марқұмдардың саны артып отыр. Қазіргі таңда марқұмдардың саны 24-ке жеткен, тағы 25 адам үс-түссіз жоғалған жандардың тізімінде тұр. Жүздеген құтқарушы Гуаружа, Сантос пен Сан-Висенте қалаларында іздестіру жұмыстарын атқаруда. Оларға жергілікті тұрғындар көмекке келген.
Ол жерде қараңғы болды, тек қана шаммен қарауға болатын ет қатты жауын жауғандықтан біздерге жер қазу қиынға соқты. Біздер шелекпен жер қаздық, алайда біраз уақыттан кейін ол жерге қайта балшық келе бастады. Өзімізде лай көшкіннен зардап шегеміз бе деп қорықтық. Соңғы күндері дауыл тек Сан-Паулу штатында ғана орнап қоймай, Рио-де-Жанейрода болған еді. Метеорологтардың келтірген дерегіне сенсек, наурыздың бірі мен екісі күні болған жауынның бір айлық нормасы түскен, соның кесірінен 5 адам мерт болыпты. Кембридждік герцог пен герцогиня Ирландияға ресми іссапармен барды. Олар сапарлардың екінші күнінде Таушаттық қалдарына барып, серуендеп Хоуд Хэнд жартылай аралын тамашалады. Бұған дейін Уильям Ханзада мен Кейт Дублиндегі ұлттық жастардың психологиялық денсаулық орталығын аралап көрген болатын. Аталмыш орталықтың қызметкерлері ерлі зайыптыға өздерінің жұмыстары туралы баяндап берді. Уильям қызметкерлердің жұмысы маңызды екендігін атап өтті. Ханзада анасының қазасынан кейін психологиялық соққымен күрескені белгілі. Кембридждік герцогтардың Ирландияға сапары Ұлыбритания Евроодақтың құрамынан шыққаннан кейінгі алғашқы ресми сапары болып саналады. Уильям Ханзада Біріккен Корольдік үшін маңызды аймақтың тәуелсіздік алғаннан кейін Ирландияға табан тіреп тұрған монархияның екінші адамы. Бірінші рет аталмыш елге ресми іссапармен Ханзаданың әжесі екінші Елизавета барған еді. Ол 2011 жылы Ирландияға табан тіреді. Уильям Ұлыбритания мен Ирландия арасындағы қарым-қатынасты нығайтып, өткендегі қателіктерге бой алдырмау керектігін атап өтті. Ресми іссапар барысында монархия әулетінің мүшелері Ирландияның өндіріс, ауыл шаруашылығы мен теңіз институтының жұмысымен де танысты. Сондай-ақ Уильям мен Кейт елдің президенті және оның зайыбымен кездесіп, кейін ирландық премьер-министрмен және үкіметтің өзге шенділерімен жолығуға уәде берді. Африканың ең дамыған экономикасы құлдырауда. Оңтүстік Африка Республикасы 2 жылдың ішінде екінші рецессияны бастан кешуде. 3 наурыздағы мәліметтерден осындай нәтиже шығыпты. Статистикаға сәйкес 2019 жылдың 4-ші кварталында экономиканың дамуы өткен жылдың осы уақыттағы көрсеткішіне қарағанда 1.4%-ға кеміген. Бұл көлік құрылыс саласындағы құлдырауға алып келді. Сондай-ақ көтерме сауда мен жарықтандыру ісінде де қиындықтар тудыруда. 3-ші кварталда экономика 0.18%-ға кеміген. Мұндай жағдайдың қайталануына 2 жыл қатарынан 2 кварталда қайталанып отырған жағдай себепші болып отыр. Осылай экономиканың құлдырауы 2018 жылы Оңтүстік Африка Республикасында тіркелген болатын. 2017 жылы елдің билігіне президент Сирил Рамос келді. Алайда оның елі әлі күнге дейін еңсесін тіктей алмай келеді. Президент тиісті реформа жасаймын деп уәде бергенді, алайда олар тиімсіз болып отыр. Үнемі жарық сөніп, бизнес құлдырап, тұтынушылардың сенімінен шыққан. Сондай-ақ экономиканың баяу дамығаны мемлекеттік қазынаға да қысым көрсетіп, Оңтүстік Африка Республикасының берілетін несие рейтингінде қауіп-қатердің артуына алып келіп отыр. Мәселелердің тізімін жұмыссыздық проблемасы толықтырып отыр. Соңғы 10 жылда бұл ең үлкен көрсеткішке ие болған. 2020 жылғы болжамға сәйкес елдің қазынасындағы қаражат 0.19%-ға дейін жұмсалатын болады. Әдетте саңырауқұлақтар өнерімен және дизайнмен ешқашан байланысты болған емес. Бірақ Лондондағы осы көрмеде бәрі керісінше. Мұнда олар ең маңызды орынға ие болған. Сомерс Хаус бұлардан аяқ киім мен декор заттарын жасап, оларға картиналар арнаған. Жалпы экспозицияда суретшінің 40 картинкасы қойылған. Олар планетаны жақсы және таза ету үшін саңырауқұлақтарды қалай пайдалануға болады деген сұраққа жауап іздеуге тырысты. Мұнда тек инсталляция бар. Мысалы, күн энергиясының арқасында қозғалатын бұл шыбын шабадан. Саңырау құлақтарды қолданудың тиімді нұсқалары, дәлірек айтқанда, мицелия олардың денесінің вегетативті бөлігін көрсеткен. Одан көп нәрсе жасайды: пластика және жиһаздан өсімдік етіне дейін. Соңғы 5 жылда саңырауқұлақтың тамырын дизайнерлер түрлі өндірісте пайдаланып жүр. Көрмеде қатты тамырдан жасалған жарықшыларды да кездестіруге болады.
Сондай-ақ көрмеден аяқ киім мен киім сияқты басқа да күнделікті заттарды көруге болады. Саңырауқұлақ жерлеу костюмі ерекше назар аударды. Онда қайтыс болған адамның денесі жердің астына түсіп, саңырауқұлақтар үшін тамақ болады. Дегенмен көрме кураторы Мецерейдің көптеген пайдалы қасиеттерін көрмеде көрсету мүмкін еместігін атап өтті. Олы қалдықтарды кәдеге жарату, суды тазалау, сондай-ақ пенсинттерге балама іздеу немесе пластик заттарды жаратумен байланысты. Яғни біз табиғатқа қарауға және адамның табиғатпен өзара іс-қимыл мәселелерін шешуге мүдделілік танытамыз. Саңырауқұлақтардан кәдеге жарайтын заттар жарату бірінші рет емес. Бұрын мұндай заттардан құлаққаптар мен белдіктер де жасалған. Көрме 26 сәуірге дейін жалғасады. Мэппал сама сонколин. Кения қорығында Ротшилда атты сирек жираф жайылып жүр. Жабайы табиғатта олардың саны 700-ден артық емес. Екі жыл бұрын бұлардың кіші түрі қызыл кітапқа енгізілді. Нубия, Кордофан және Масай жирафтарының да жоғалу қаупі бар. Африкалық елдер жирафтарды қорғау қормен бірге осы әлем алыптарды құтқару бойынша жұмыс істеуге келісті. Бұл әсіресе кешендегі жануарлар үшін маңызды. Бұл жануарлар шекаралар арқылы кесіп өтіп өзге елдерге барады. Бізде Кения мен Танзин, Кения мен Эфиопия және Кения мен Сомали арасындағы шекараларды кесіп өтіп жүрген жирафтар бар. Бұрын жирафтар Африканың 28 елінен келетін еді. Олардың ішінде жетеуі қаза тапты. Біз соңғы 30 жылда 35% жирафты жоғалттық. Қазір жабайы табиғатта олардың тек 110 мыңдай қалған. Бұл деген біз 30% жирафты жоғалттық деген сөз. Бұл өте көп. Жирафтардың жоғалуына түрлі себептер бар. Африка табиғаты үшін нөмірі бірінші қауіп өмір сүру ортасының жоғалуы. Себебі адам мен жабайы табиғат арасындағы байланыс жоғалып барады. Екінші қауіп әсіресе жирафтар үшін. Бұл нашар бақыланатын анаулау, сондай-ақ браконьерлік. Жақында онлайн сауалнама кезінде жирафтардың Еуропа мен ақышқа заңсыз әкелінетінін білдік. Бұл екі басты бағыт. Жануарларға ауа райы да қауіп төндіреді. Ұзақ жаңбырдан туындаған су тасқыны жирафтарға кейбір жайылымдарға жол жабады. Бұл құрғақшылық кезінде олар жейтін өсімдіктер өледі. Сонда олар қажет нәрселерін жей алмайды. Улы заттармен уланумен өледі. Африкалық елдер жирафтардың өмір сүру ортасын сақтаумен айналысқан. Олар сондай-ақ олардың санын бақылау үшін де онлайн база жасайды. Амстердам каналдарымен жүзіп келе жатқан бұл қайық басқа қайықтардан айырмашылығы жоқ. Бірақ оның палубасының астында жоғары технологиялық толтыру 66 ионды литий батереялар орналасқан. Бұл жаңа жүйелі электр станциясы, одан жергілікті серуендеу катерлері мен коммерциялық кемелер қуат алады. Мына электр кабельдерді қозғалтқыштың батарейкасына жалғайды. Біз осыған қарап батарейканың жұмысын ол жердегі проблемаларды да көреміз. Амстердам 2025 жылға қарай дизель отының толық бас тартуды жоспарлап отыр. 90 айының соңына дейін арналар бойымен электр моторлар бар кемелерге арналған 100 зарядтау станциясы орнатылады. Бірақ қалаға осындай 100 станцияларда өте қажет. Қалада жаңа электр станциясын салу үшін орын жоқ. Сондықтан да мобильді қуаттанғыштарды пайдаланамыз. Бұл Амстердам үшін нағыз керегі. Қалада 12 мың серуендеу катерлері бар. Олардың 5% экологиялық. Иелеріне дизельді қозғалтқышы бар кемелерді сату және жарналарын сатып алуға немесе электр моторларын орнатуға тура келеді. Жанарту кеме көлеміне байланысты 4 миллион 40 мыңнан еуроға дейін тұрады. Амстердамда катермен серуендеу күніне 14 сағаттан жұмыс істейді. Жыл ішінде олар миллиондаған туристерді қарсылайды.